Панама бийлиги Колумбия мен Аргелес шекарасына жауып тастады. Мындай қадам АҚШ-қа ағылған кубалық босқындардың өпірінен кейін жасалып отыр. Өйткені бұл елде құрама штаттарды бетке алған мыңдаған босқын өріп жүр. Бұл туралы Панама президенті Хуан Карлос Варела мәлімдеді. Сонымен қатар шекара жарылысы жабылысымен Бостандық аралынан келген босқындарды ұшаққа отырғызып, Мексикаға жөнелту жұмыстары басталып кеткен. Айта кетейік, Вашингтон көші-қон заңда құрлықпен жеткен кубалық босқындарға айрықша басымдық беріліп, олардың баспана мен өзге де әлеуметтік көмек алуына жеңілдіктер жасалған. Алайда бір-бірімен қырғи қабақ болып жүрген елдердің қатынасы 2015 жылы қайта түзеле бастағалы бері босқындар саны күрт артқан. Олардың айтуынша арадағы алыс-беріс пен барыс-келіс күшейсе, АҚШ кубалық босқындарға арналған айрықша басымдықты алып тастауы мүмкін.